Сәлеметсіздер, сіздер IT сервис кезек каналын көріп отырсыздар. Бүгін бізде ZTE деген телефон. Ол телефонда қалай hard reset жасайтындығын көрсеткіміз келіп отыр. Өшіп тұрған телефонда сіздер плюс кнопкасы мен өшіріп қосу кнопкасын бірдей басасыздар. Және мынандай меню шығады бізде. Select boot mode деген. Осы жерден сіздер минус кнопкасымен стрелканы жылжытасыздар. Және оны рекаверді менюға қойып алған соң минус кнопкасын төменге басасыздар. ZTE деп шығады. Және Android құлап жатқан кезде өшіріп қосу кнопкасын басып тұрып плюсті тездетіп бірет басасыздар. Мінекей басып тұрдық. Мінекей басып тұрасыздар, тездетіп бірет басасыздар. Мінекей бұл жерден reboot system now, бұл жерден сіздер wipe data factory resetке түсесіздер, өшіріп қосуды басасыздар. Минуспен төменге түсеміз, yes, delete all user data, өшіріп қосуды басасыздар. Енді оны біз жасамаймыз, өйткені бізде телефон қолданбаған. No, бұл жерден толықта форматталған соң астында wiping data cache, wiping wipe data complete деп шығады. Одан кейін сіздер reboot system now дегенді басып телефонды қайтадан іске қосасыздар. Осылай бетіндегі пин кодтарын ашып алсаңыздар болады. Сонымен достар, егер видео сіздерге ұнаған болса, видеоға ұнаған болса, пайдасы тиген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер. Сау, сәлеметте болыңыздар.